شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ассаламу алейкум, құрметті мұсылман бауырлар. Рамазан айын лұқтауға арналған арнайы хабардың бүгінгі саны береке тақырып төңірегінде болмақ. Бұл айдың берекелі екендігі жайында Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде бірнеше аяттар келтірген. Ырысы мен берекесі мол бұл айда жасаған құлшылықтарымыздың сауабында Алла Тағала еселеп көбейтеді. Сол себепті құдірет күшті Алла Тағала пендесіне жүктеген 5 парыздың бірі етіп, осы айда ораза ұстауды бұйырған. Ал ауыз бекітушінің күнәлары кешіріліп, сабырлылығы мен кешірімділігі артады. Тамақтан тыйылған адамның кедейлер мен кембағал жандарға деген мейірім оянып, оларға жәрдем беру керектігін жүрегімен сезінеді. Береке мен нығметке толы Рамазан айының ерекшелігі сол, ораза арқылы адам рухани жағынан байып, иманын күшейтеді, жігерін нығайта түседі. Оразаның берекесі мен иманға әсері көп болғаны сонша, пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлем болсын. Оны сипаттаған кезде, егер де Құдайдың пендесі қасиетті Рамазан айында нендей берекеттер жасырынғанын білсе, ол жыл бойы ораза ұстағанды жөн көретін еді деген екен. Сондай-ақ бұлайда біз аса мейірімді жаратушымыздың қонағы боламыз. Ол мейірімге толы қонақжайлылығымен пенделеріне жомарттық танытып, жүректерін рухани сыйлармен қуанышқа кенелтеді, берекесіне бөлейді. Бұл Рамазан айын береке айы деп айтылады. Бұл береке айы деп айтылатыны сондай Алла Тағаланың берген нығметтерін пайдалануға мүмкіншіліктің мол уақытының бірі болып саналынады. Себебі пайғамбарымыз хадис шарифінде айтылады: егер кімде кім Рамазан айында ораза ұстаса, Алла Тағалаға шын жүрегіменен иланып, күнәларының кешірілуін тілесе, Алла Тағала ол пенделердің күнәларының барлығын мағфират етеді дейді. Және бір пайғамбарымыздың хадисінде ораза тұтушының, ораза ұстаған адамның ұйықтап жатса, ұйқысының өзі құлшылық деп айтады. Егер дейді, Құран аяттарын оқып, құлшылық амалдарын жалғастыратын болса, сауабының дәрежесі артады дейді. Және ораза ұстаған адамның дұғасы қабыл болады. Сондай Алла Субханаһу Тағала осындай жақсы амалдарды көрсетіп қойған. Және осы Рамазан айының ішінде кімде кім ораза ұстайтын болса, осы мол берекенің иесі болып табылынады. Яғни береке деген нәрсенің өзі бұл бірлікте, ынтымақта және сондай Алла Тағалаға деген шын ықылас ниетімен жасалынған құлшылықтың ішінде екендігі. Бұған мұсылман баласының таң сәріден кешке дейін аузын берік ұстап, Алла Тағаладан шын ықылас ниетімен дұға жасап, өзінің күнәларының кешірілуін сұрауы және кешке көпшілікпен бірге оқитын тарауық намазды мешітке барып оқуы халықтың ынтымақ бірлігіне көп ықпал жасайтынын және осылар арқылы берекенің түсірілетіндігін дәлел ретінде айтуға болады. Ораза тұтушы сондай Алла Тағаладан жалбарынып күнәларының кешірілуін тілегендіктен ол адамға басқа назар аудармай сондай Алла Тағаладан өзінің және сол түсінбеуші адамдардың күнәларының кешірілуін Алла Тағаладан тілеу керек екендігі, бұл халықтың арасында, елдің арасында бір-біріне деген бауырмалдықты, ынтымақты көрсетеді. Яғни береке деген сөздің өзі халықтың бірлігі, бауырмалдығы және кәсібі істеріне Алла Тағаланың берекесін беруін айтатын болса, осы берекенің өзі халықтың бірлігі мен ынтымағымен келеді. Ораза айы береке айы. Бұл толығымен береке айы. Әрбір құлшылық ғибадаттарыңыз еселеніліп, сауаптары еселеніп, көбейіп, сондай амал дәптерімізге жазылады. Өткені пайғамбарымыздың хадистерінде баян етілген осындай шын ақиқат. Және бір айта кететін жайт, ол сәресі мен және аузышардың артықшылығы жайында кішкене тоқталып кетсек. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын хадисі: сәресіне ішу береке, сондықтан араларыңнан біреу судан бір жұтым жұтса да оны тастамаңдар. Өйткені Алла Тағала және оның періштелері сәресі ішушілерге игілік тілейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бір қасиетті хадис шарифінде былай дейді: «Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна алал мутасахирин» деген
сондай бір қасиетті хадис бар. Не дейді онда? Пайғамбарымыз былай деп айтады. Шын мәнде Алла субханаху ва тааля және оның періштелері дейді. Сәресіге тұрып, сәресі ішетін адамдарға игілік тілейді дейді, қараңыз. Игілік дейді, игілік тілейді дейді. Және басқа бір хадисте тасахару فإن في السحور بركة دين سرس إشمز ديد شن من دي سرس دي بركة بار ديد پیغمبر صلى الله عليه وسلم айтып турган бул хадистин көрүнүшү سرس دي بركة بار биз оган айкын сенемиз. Уйктап калып сәресі мен таң намазын жіберіп алмас үшін түнде ұзақ отырмаған абзал. Іс амалдарды да ерте жарықта, яғни таңда орындаған жақсылық. Алла елшісі Термизи жеткізген хадисінде оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Аллахым, үмбетім үшін ерте таңдарын берекелі еткейсің деген. Жалпы сәресі де ғана емес, өйткені бүкіл осы таңнан кейінгі уақыт, яғни күн Рауанда бата бастаған кедейінгі уақыт, береке уақыт. Өткені береке уақыт. Өткені пайғамбарымыздың басқа бір хадисінде, «Эй, Аллахым» деген, «Менің үмбетімнің таң уақытысына береке берші» деп сондай хадисі бар. Сондай хадисі бар. Яғни, тек қана бұл жерде, сәресінің өзі ғана береке емес, яғни, таң уақытысының барлығы түгелмен береке да. Береке. Оған бір қарапайым мысал келтірейік. Ит түніменен жаңағы өріп шығады, мысалы, өзінің егесін, өзінің жаңағы үй үшін жаңағы қорғап, малдарын қорғап, мысалы ғой енді ауылда болса. Сосын өріп-өріп жаңағы күзетіп, өзінің міндетін атқарып, таң рауанда батып келе жатқан кезінде, таңның уақытысында сосын қайтадан ұйықтап жатып қалады екен. Ал қой болса, түніменен ұйықтайды да, түніменен ұйықтайды қой. Сосын таң атып жаңағы періштелер, жаңағы күндізгі періштелер мен түнгі періштелер алмасады өзі таң намазы. Сол кезде қойлар сол кезде төрт аяғынан тік тұрып тұрады екен. Тік тұрып, сол кезде тік тұрып алады да, яғни ұйықтамайды сол кезде қойлар. Ал қараңыз, ит болса, бұл көп ұрпақ қалдыратын мақұлық. Яғни жылына үш мәрте ма сондай ұрпақ қалдырады. Қой жылына бір ақ рет ұрпақ қалдырады. Бірақ иттен қой көп. Қараңыз, жылына бір-ақ рет ұрпақ қалдыратын мақұлықтан, қараңыз, үш рет ұрпақ қалдыратын мақұлықтың ұрпағы кеміп, азайып қалады. Неге? Өйткені, қараңыз, бұдан бір хикмет, бұдан бір даналықты білеміз. Өйткені, таңның уақытысында берекенің таралатын, берекенің жауатын кезінде ол ұйықтап қалады. Түнімен ұйықтамайды, таң берекенің жауатын кезінде ұйықтап қалады. Ал түнімен ұйықтайды, қой демалады, таңертең береке жауатын кезінде. Сосын төрт аяғынан тік тұрып сондай берекеге кенеледі, яғни сосын оның қойдың жаңағыдай саны да көп, өзімізге жетеді, ішсек те жесек те берекелі мал ғой өзі. Өйткені пайғамбарымыз айтып тұр ғой, береке бар деді таңда. Береке бар нәрсеге аралассаңыз жасаған ісіңіз түгелімен берекелі болады. Қараңыз, Рамазан айы кіргенде кенеттен жауын жауып, бақтағы қураған жас ағаштарға жан біте бастағандай, біздің рухымыз да қайта көктеп, жаңару үдерісінен өтіп жатқан тәрізді өзгеріске түсері сөзсіз. Рамазанның тазалыққа толы сәттері мен ізгі амалдары жаныңды шаттыққа кенелтеді. Осы айда қуанышқа бөлеп, шаттыққа кенелтетін, ауыз ашарға асығудың да, дастархан жайып, ауыз аштырудың да сауабы көп, әрі берекесі мол. Осы біздің қарилар медресесінде күніге жоқ дегенде үш қойдан болмаса екі қойдан кісілер алып келеді, ауыз аштырамыз деп. Дастархан осын толтырып, түрлі жемістермен толтырады. Адамдар, жамағаттардан келеді. Қараңыз, пайғамбарымыздың осы бір хадистерін иншалла жамағаттарымыз, халықтарымыз, өзіміздің қазақ халқымыз, мұсылман халқымыз жақсы түсініп келе жатыр деп ойлаймын. Соның нәтижесі көріліп жатыр міне. Қандай берекелі ауыз ашады да, барлығы шаттанып шіркін, күндіз кешке шейін ораза тұтып келіп, енді бір жемісін, еңбегін алайын деп атқан адам сияқты, қараңыз. Әлхамдулилля деп іштей қуанасыз. Құранда парыз етілген оразаға ата бабаларымыз ешқашан бейжай қарамаған. Бес күндік тіршіліктің мәні құлшылықта екендігін, бұл дүниенің бейнет, ақыреттің зейнет екенін жақсы түсінген. Сондықтан жылына бір рет келер 30 күнгі оразаны барынша құрметпен қарсы алып, ел бірлігі мен берекесінің ұйытқысы дін екенін жақсы білген. Берекесі кірген ауылдың айналдырғаны шаруа, еккені тары, жегені жарма болар.
Allah Subhanahu Teala olsa oluk Ramazan ayında darımızda, dinimizde, sağ basımızda aman etip Ramazan ayının orazaların dürüst ötkörüge, şahsı ötkörüge, cene duğa kılışlığımızdan acıramay, sonday birlikte antımakta ötkörüge Allah Teala nasip etsin. Allah Teala olsa bereke ayının içinde bağırlığımızda berekeli antımakta birlikte tatu tatlı ömür sürüge nasip etke. Çıldan çılda. İnşallah ораза айына, берек айына жете берейік. Жақсылықтан жақсылыққа жетейік иншаллах. Баршамыздың жасаған амалдарымыз берекелі болса екен иншаллах. Береке болса иншаллах баршамызға Аллаһтың жақсылығы үнемі жетіп тұрады. Бірліксіз істе береке жоқ деген қазақ мақалында орында айтылған ораза қоғамдағы береке мен бірліктің ұйытқысы. Рамазан айында ораза ұстау арқылы адамдардың бір-бірімен аралас-құраластығы артып, олар бір уақытта ауыз бекітіп, ауызашар уақытын бірге күтулері, сәресіге тұрып, тарауық намазын мешітте бірге оқуы, қадір түнін қарсы алып, айт мерекесіне бірге атсалысуы, бауырластықты нығайтып, мұсылмандарды өзара шынайы сүйіспеншілікке бастайтыны белгілі. Атамыз қазақ қол қусырып құбылаға бет түзеу, ордасында бес уақыт намазын өтеу көкейіне жиғаны көкірегінде иманы бардың белгісі деп білген. Әлемдердің Раббысы осы мүбәрәк айда жасаған жақсылықтарыңызбен сауабы салиқалы амалдарыңызды, шын ықыласты ниет тілектеріңізді қабыл етсін. Қасиетті Рамазан айында жасаған құлшылықтарыңыз арта берсін. Тіршіліктегі береке бірлігіміз бен сыйластығымыздың мықты тірегі, ақыреттегі Алла алдындағы ақ жүзділігіміз бен имандылығымыздың негізі болған дінімізге күш қуат беріп, елімізге Құдайым береке берсін деп тілейік. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Шахру Рамазан аллази унзила фихи аль-Куран худан лин-наси ва байнатин миналь-худа валь-фурқан.